Сайрам аудандық мәслихатының 24 депутатының 22-сінің қатысуымен тұрақты комиссияның бірлестігінде алғаш болып аудандық бюджет шешіміне өзгерістер енгізу мәселесін қарамау жөнінде ұсыныс айтылды. Яғни аудандық бюджет шешіміне өзгерістер енгізу мәселесі 28 қарашада отырысқа шегерілді. Себеп аталған мәселе алғаш болып облыста нақтылануы міндетті. Олар 18-ден облыс өткізген соң одағы өзгерістің бәрі осы аймен жаңағы бюджетке өзгеріс енгізіп, казначействодың осы аймен отчетымызға еніп кету керек. Сондықтан бізден сіздерден сұрандарым 28-ін қайта қарап, осы 29-ғы мейстетін өткізіп, 30 күн ұжым казначействодың өткізіп, осы айдың есептілігіне ендірім керек. Да? Ол жерде облыстан республикадан келіп отқан біраз ақшалар бар. Соның бәрі осы айдың отчетымызға өту керек. Мұнан соң аудандық әкімдік жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес, құқық бұзушылық профилактикасы және терроризмге қарсы комиссияның құрамы өзгерді. Аудандық прокуратура мен әділет сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бөлімінің басшылар комиссия мүшелігіне енді. Мұнан соң мінберде баяндама жасаған аудандық жастар орталығының директоры халық қалаулылар алдында жастар саясатына қатысты өзекті мәселелерге тоқталды. Өйткені ауылды жерде елді мекендерде жүрген жұмыссыз жастардың саны басым. Жұмыссыздар жастар көптеп кездеседі. Осы мемлекеттік бағдарламалардың негізінде 50%-ға жеткізсек жұмыссыз жастарды қамтитын едік. Бірінші. Сайрам ауданында 14-29 жас аралығында 63 мың жас бар, оның 30 мыңы экономикалық белсенді топ өкілдері. Ағымдағы жылы нұрлы жол бағдарламасы аясында жұмысқа орналасқан 63 жастың тек 17-сі ғана жастар. Яғни әлі де ауданда жұмыссыздық проблемасы бар. Десе де Еділбай Чимибаев төрағалық еткен тұрақты комиссия бірлестігінің күн тәртібіндегі 6 мәселеде сессия қарауына бірауыздан жіберілді. Жолдос Жасұзақов, Антон Семенов, Нар Ньюс.